Мемлекет басшысы өз жолдауында бюджетке қатысты тәуекелдерді басқару жүйесін іске қосу керектігін тапсырды. Және бұл жүйе квазимемлекеттік секторды да қамтуы тиіс екенін атап өтті. Қостанайда осы сала қызметкерлеріне арналған шеберлік сағаты өтті. Жергілікті мамандардың біліктілігін арттыру үшін елордадан арнайы жетекші мамандар келді. Олардың қатарында заң ғылымдарының кандидаттары, экономистер, үкіметтік емес сектор өкілдері бар. Қатысушылар жаңа әдістерді қолдана отырып, сыбайлас жемқорлықпен күресу жайлы сөз қозғады. Облысымыздың квазимемлекеттік сектор ұйымдарында комплайенс қызметінің жұмысы белсенді түрде жүргізілуде. Қазіргі таңда 280-нен астам ұйымда осы қызмет түрі қосылған. Мақсат заңның сақталуын қамтамасыз етіп, адалдық пен әдептілік құндылықтарын насихаттау. Антикоррупционная служба Республики Казахстан. Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметінің құқықтық саясатты зерттеу орталығымен және заң консультанттарының палатасымен бірлесіп комплайенс офицерлерін даярлау барысында шеберлік сағаттарын ұйымдастырылды. Басты мақсат олардың білім деңгейін арттыру. Ал осы шара межеге бір қадам жақындатады деген ойдамын. Мы проводим марафон вот такой школы уже в 5 городах. Біз бұл шеберлік сағаттарын Алматы, Астана, Өскемен, Павлодар қалаларында өткізіп келдік. Қостанай қаласы біздің соңғы жоспарланған қаламыз. Қазір комплайенстар мен кәсіби диалог өтеді деген ойдамын. Мен өзімнің теориялық білімдеріммен бөлісіп қана қоймай, тәжірибеммен алмасып, заң жүзінде ақпарат беремін. Нұрсұлтан Алықпашев, кәсіби заңгер. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы комплайенс офицері болғанына бір жылдан асқан. Айтуынша, бұл қызмет түрін үнемі жетілдіріп отыру керек. Основная суть моей работы заключается в том, чтобы... Менің міндетім білім саласында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу және болғызбау. Білім беру саласында бұндай келеңсіздіктер жиі орын алады. Жоғарғы оқу орындары қызметкерлерінің арасында осындай шараларды өткізу арқылы алдын алу басты мақсат. Айта кету керек, комплайенс офицерлерінің қызметі сыбайлас жемқорлықты дер кезінде анықтау және жою. Осы орайда еліміздің үздік мамандары әлемдік тәжірибеде қолданылатын әдіс тәсілдермен бөлісуде. Ақбота Дүйсенбай, Темірлан Жамбылов, Қостанай телеарнасы.